Ал енді Ұлықпан аға, бетке айтып төске шауып жатсам айыпқа бұйырмаңыз. Енді сізді сазгер әнші ретінде жақсы білеміз ғой, тағы бір қырыңыз сіздің әзіл қалжыңға жақындығыңыз. Кейде артық кетіп қалмайсыз ба? Рас айтасың, артық кетіп қаламын, көп артық кетіп қаламын. Артынан өзім әй ат деген әй деп жатам. Кейбір кезде артық кетіп қаламын, иә. Бірақ оны өзім жөндеуге тырысып жатам. Таяқ жеген кезіңіз болды ма әзіліңізден? Әзілден ба? Иә. Әзірге жоқ. Енді елуге келдім, енді көп. Енді жемейтін де шығар, жемей ақ қойыңыз таяқты. Мен балдар ұрып кетпесе, Құдайға шүкір. Арайхан. Ұрғанда да қай жерім тұрады менің. А, енді Ұлықпан аға, тағы бір сұрай кетейін. Жалпы сіз өнер жанашыры ретінде жақсы білеміз. Енді батыстың жігіттеріне көп жағдайда қол ұшын созып, өнер әлемінде өз биігін бағындыруға көп үлесіңізді қосып келе жатырсыз. Енді батыстың жігітін сүйреуден шаршаған жоқсыз ба? Басқа облыстың да жігіттері өнерпаздары бар дегенім ғой. Дұрыс айтасың. Бірақ енді мен осы жап-жаңада осы интервьюде айтып едім осыны. Саятты білесіз ғой, иә? Медеу, иә. Қай жерден екен? Осы, иә, Қордайдан. Тоқтарды білесіз ғой, Семейден, иә? Мысалы, сен қай жерден баласың жалпы? Атыраудансың, так? Атыраудан сен кластасың, Алматыға келсе. Сен кімді іздейді? Сен іздейді, ол себебі Алматыны білмейді. Солай ғой, иә? Сондықтан ауылдың балдары келсе, мен іздейді, яғни. Сол келіп атады, сосын барып, мен бар жерде бір жағынан студиям бар. Маған келетін адамдардың бәрі өнердің адамы. Сосын барып, мен оның ішінде де кәдімгідей таңдап, біздің елдің атын ұятқа қалдырмасын деген жігіттерді ғана шығарамын. Қарап отырсаңыз, сол Маңғыстаудан шыққан Ақыл беге бар, Ғаділ беге бар, жаңағы батыстан шыққан жаңағы кім, Заман тобы бар, Каспий тобы бар. Бір жаман деген топ есіп көрдің бе жалпы? Ат шықпа, елі көптің бірі, сондай бір сапасы жоқ, саны бар, менде адамдар жоқ. Бәрі де халыққа танымал, дұрыс әнші, дұрыс кәрімге нелер, әншілер дұрыс. Жарайды, сал батыстық жігіттер деп жатырмыз. Сондықтан ешқандай несі жоқ, ауылдың жігітінде тұрған не бар тартқанда? Себебі ол талантты болса, егер дұрыс шығып атса, Каспий тобының жаман әнінің естінің бі? Заман тобы жаман деп қалай айтасың? Мысалы қарасы, жаңа шыққан балдар мен, бұлар енді көп отырып қалды, себебі студияда көп жұмыс жасады. А бірақ өте таныттыма, осы қазақ эстрадасының 80% бүкіл аранжировкасын, бүкіл нелерін, сведениені, бәрін жазып отырған осы үш жігіт, Самал деген. Енді қазір қайтадан енді нағылдайды, жаңағы кішкене кеш оянып жатыр, біз қазақ сол ғой негізінде. Құдайға шүкір әлдіре танытады өзін деп ойлаймын.